Биыл еліміздің оңтүстік аймағы мен Атырау, Ақтөбе облыстарында су тапшылығы байқалуы мүмкін. Бұл туралы экология министрі алқа отырысында мәлімдеді. Мәселенің алдын алу үшін ылғал сүйгіштігі төмен дақылдарды егу, су өңдеуші технологияларды қолдану, фермерлерге түсіндіру жұмыстарын жүргізу сынды бір шама тапсырмалар жүктеді. Сондай-ақ министрлік президент тапсырмасына сәйкес су кодексін әзірлеп жатыр. Жаңа заң қыркүйекке дейін дайын болуы тиіс. Жыл соңына дейін Шығыс Қазақстан облысының үш апатты су қоймасы қалпына келтіріледі. 2025 жылға дейін Қызылорда облысында Қараөзек су қоймасының құрылысы басталады. 1720 шақырым магистральдік және шаруашылықтар алық каналдар қайта жаңартылады. Бұл 80 мың гектарды қалпына келтіруге және 24 мың гектар суармалы жерді сумен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Сондай Қарағанды, Қызылорда және солтүстік Қазақстан облыстарында ұзындығы 194 шақырым топтық су құбырларын салу мен қайта жаңартудың 5 жобасы әзірленіп жатыр.